Ассалаумағалейкум, қазақтарым, жүрмісің есен аман, бой қуатың. Бабама берген тойым құтты болсын, бұл күнде естіп жатыр ойғыр атын. Сенің дархандығыңның шегі бар ма, қонақ келсе қорадан қой қуатын. Әйтпесе жер бетінде қаншел бар ғой, жомарт боп шығарды олар қай бір атын. Батыста орыс дейтін бір көршің бар, мәрттікпен жарысуға қаймығатын. Қуанса күні бойы арақ ішіп, ертесі бас жаза алмай қайғыратын. Шығыста Қытай деген бір көршің бар, асына бақа шаян қойдыратын. Түстікте өзбек дейтін бір көршің бар, қонағын көк шайменен тойдыратын. Арқаның қазақтары бармысыңдар, жұмасына бір жылқы сойдыратын. Екі күннің бірінде думан қылып, орнын төрден ғана ойдыратын. Тірісінен ештеңе таба алмаса, өлгенін есін алып той қылатын.